Экс-министр Куандық Бишімбаев 10 жылға сотталды. Әрі бар дүние мүлкі тәркеленет. Оны сот атақ даңтарынан да айырды. Енді Бишімбаевты барлық мемлекеттік мадақ марапаттан айыру туралы ұсыныс көп замай президенттің қарауына түседі. Осылайша 15 жылғы еңбек жолында жиған тергенімен абыройынан жұрдай болған тағы бір жоғары лауазымды шенеунік паралған үшін жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өтейді. Бұл туралы толығырақ әріптесім Жасын Біркенов баяндайды. Қазір ол бізбен тікелей байланыста. Жасын, қайырлы кеш, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы кеш, Мөлдір, кешірі қазақ әлі. Осымен бүгін Бишімбаевтың ісіне нүкте қойылды. 10 жыл қатаң тәртіптегі колония. Сайып келгенде соттың үкімі осында. Енді басынан баяндар болсақ. 5 айға жуық қызу пікірталас алаңына айналған сот залы сәрсен бүгіні сілтідей тынды. Дегбірі қашқан Бишімбаев, тыпыршыған тәртіп сақшылары, қаумалаған тілшілер. Көзіне жас алған туған туыс, үкім жария болған сәттегі көрініс бұл. Алдымен экс-министр туралы қысқада нұсқа. Қуандық Бишімбаев деген кім өзі? Болашақ бағдарламасымен Америкада білім алып берген Қуандық Уәлиханұлы еңбек жолын 2001 жылы Қазақстан даму банкінде менеджер болып бастады. Әр жылдары премьер-министрдің орынбасарының кеңесшісі, индустрия және сауда министрінің орынбасары, президент әкімшілігінде бөлім меңгерушісі, Қазақстан Республикасы президентінің көмекшісі, Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы басқармасы төрағасының орынбасары, Бәйтерек ұлттық басқару холдинг акционерлік қоғамы басқармасының төрағасы ұлттық экономика министрі болып қызмет етті. Айтпақша, Бишімбаевтың балығы Бәйтерек холдингін басқарған кезде жасалған деп, дәйектер мен дәлелдер келтірді прокурорлар. Нақтырақ айтсақ, Қызылордадағы шыны зауытының құрылысына бөлінген мемлекеттің ақшасына қол салды деген кінә тағылды. Бюджеттің 1 миллиард теңгесінен артық қаржысын жымқырған. Кінәсі сотта дәлелденді. Бұған дейін Экспо ұлттық компаниясының бұрынғы басшысы Талғат Ермегаев, атушылы Мақсат Үсеновтің әкесі Қажымұрат Үсенов секілді азаматтарға қатысты істерді қараған судья Әділхан Шейхисламов бұл іс бойынша соңғы шешім шығарды. Үкім туыстарды маңдайына тоқпақпен ұрғандай жайсыз десе де, сот залында айқайға басып жанжал шығарған ешкім жоқ. Бишімбаев Қуандық Уәлиханұлын кінәлі деп танып, ол 10 жылға бас бостандығынан және өмір бойына мемлекеттік қызметте жетекшілік атқару құқығынан айырылсын. Барлық дүние мүлкі тәркіленіп, жазасын қатаң тәртіптегі мекемеде өтесін. Сот қосымша жаза ретінде бұрынғы министрді құрмет орденінен айыру туралы президенттің атына өтініш жолдады. Бұл атушылы сот ісінде тағы 22 адамға кінә тағылып, олардың кейбірі 3 жылдан 7 жылға дейін сотталды. Арасында қылмыстық жауапкершіліктен босатылғандар да бар. Мөлдір, Бишімбаевтың ісіне қатысты сот соңғы шешімін шығарса да, оның туыстары нүкте қоюға асығар емес. Экс-министрдің жақындары үкіммен келіспей апелляциялық сотқа шағымданбақ. Мөлдір, Жасын, рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жасын Біркенов болатын.